2014 2016 жылдарға арналған республикалық бюджетке түзетулер енгізілді. Бүгін сенаторлар осыған байланысты арнайы заң қабылдады. Қаржы министрі Бақыт Сұлтанов бюджеттің нақтылануын түсімдердің төмендеуімен түсіндірді. Сондықтан үкімет шығыстарды 260 миллиард теңгеге қысқартуға мәжбүр болды. Ведомство басшысының айтуынша, бұл өзгерістер мемлекеттік әлеуметтік міндеттемелерді орындауға еш әсер етпейді. Үкімет ағымдағы жылдың бюджетіндегі едәуір шығыстарын қысқартуын ұсынуға мәжбүр болса да, мемлекеттің еңбекақы, зейнетақылар және жәрдемақылар төлеу жөніндегі әлеуметтік міндеттемелер толық көлемде қамтамасыз етіледі деп сенім білдіргім келеді.